Сәлеметсіздер ме? Құрметті Талғар жоғары медициналық колледжінің білім алушылары. Біз Мейіргер ісі 111-ші топтың білім алушылары Алаш арыстандарының мұрасы атты колледжілік челленджімізді бастаймыз. Біз соған орай Ахмет Байтұрсынұлының өмір баянының өлеңдерін оқимыз. Ахмет Байтұрсынұлы 1877 жылы 5 қыркүйекте дүниеге келген. Ахмет қазақтың ақыны, әдебиет зерттеуші ғалым, ұлттық жазудың реформаторы, ағартушы, Алашорда өкіметінің мүшесі. 1937 жылы 65 жасында дүниеден озды. Ахмет Байтұрсынұлы жыртыма өлеңі. Бірлік қып іс істеуге шорқақ жұртым, табылса оңай олжа ортақ жұртым, сияқты қарағырға шуылдаған үрейсіз қоян жүрек қорқақ жұртым, білмейсін жүнін менен терісімді, ел болып сетпейсін келісімді, үміт қып бәйгатындай талай қосып, байқадық шабыс түгіл желісімді, жөн айтқан жұртшылыққа адам болса, шығасын қолын ала керісімді, бұтырап бет-бетіне жөнелгенде көрдік қой жойылатын өрісімді, келгенде өз-өзіне мықтақсыңдар, қайтейін өзге десе көншігінді, сықылдап сынақ бұтақ төмендейсің, кім жұмас мұнайдағы жемісіңді. Ахмет Байтұрсынұлының қазақ қалп өлеңі. Қаз едік қатар шып, қаңқылдаған, сахара көлге қонып салқындаған, бір өртке қаудан шыққан душар болып, не қалды тәнімізде шарпылмаған, алаштың адамының бәрі мәлім, кім қалды таразыға тартылмаған, дегендер мен жақсымын толып жатыр, жақсылық өз басынан артылмаған. Тақылдап құрпысықсып сөйлейтін көп, екпіндеп ұшқыр атша қарқындаған, бос белбеу, босаң туған бозбала кеп, киіздей шала басып қарпылмаған. Еңкеңдеп етаңдыған шалдар да көп, телміріп бір тойғанын арқылмаған. Ақ көңіл, алаң бұлаң адамдар бар, есептеп азым көпке балығандар. Қайырсыз неше сараң байлар да бар, қайықтай толқындағы қалпындаған, бәрінен тынышықтап жатқандар көп, ұмтылып, талап ойлап талпынбаған, солардың қатарында біз де жүрміз, мәз болып, құр түймеге жарқылдаған. Ахмет Байтұрсынұлы, оқуға шақыру өлеңі. Балалар, оқуға бар жатпа қарап, жуынып киініңдер шапшаңырақ, шақырды тауық мана әлде қашан, қарап тұр терезеден күн жылтырап. Адам да, ұшқан құс та, жүрген аң да, жұмыссыз тек тұрған жоқ ешбір жан да, кішкене қоңызда жүр жүгін сүйреп, барады араларда ұшып балға. Күн ашық, тоғайлар шат, ынжыл орман, оянып жан мақұлық түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ даусы, сайрағы сарғалдақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ауқарап жүр, тоғайда орақ даусы шамшым орған. Аулалап ал кітапты қолдарыңа, құлдарын құдай сүймес жалқау болған. Сөз жазатын адам әрі жазушы, әрі сыншы болу керек. Тіл білімі ерекше түрде үйретілмейді. Сөздің тілге мағына қисын жағын тану түрде үйрету керек. Сөздің тілге мағына жағын тануға керек жоқ нәрселер тіл білімінің сабағына кірмеске тиіс. Білім бізден не пайда, білгенін көпке айтпаса, үйреткеннен не пайда, қайырымы қайтпаса. Бала бастауыш, бар пәнді тек ана тілінде ғана оқу керек. Жастардың оқу тәрбие жұмысы түзелмей, зор тісі түзелмейді. Теңеу ереуілсіз. Біз челленджімізді жалғастыру үшін кезекті Мейіргер ісі 109 тобына жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Қайырлы күн, құрметті Талғар жоғары медициналық колледжінің білім алушылары. 111-ші Мейіргер ісі тобына алғысымыз шексіз. Сіздер жолдаған челленджді қабыл алдық. Алаш арыстарының мұрасы атты челленджге байланысты біз бүгін Шәкәрім Құдайбердіұлының өлеңдерін оқимыз. Шәкәрім Құдайбердіұлының өмір баянына қысқаша мәлімет. Шәкәрім Құдайбердіұлы 11 шілде 1823 жылы дүниеге келіп, 2 қазан 1931 жылы дүниеден өткен. Абаймен замандас, әрі інісі, әрі ол негізін салған реалистік әдебиет дәстүрін алға апарушы ізбасары. Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына биыл 165 жыл толып отыр. Шәкәрім Құдайбердіұлы қазақ. Жер жүзі жабылғанда ғылым жаққа, қазақ жұрт құмарланып құршатаққа, анау қу, мынау қысық мен батыр деп айналды бірін-бірі құртпаққа. Ойда жоқ, өнер біліп жол табайын, жалмаудан жалықпайды өз маңайын, мұның түбі не болар деген жан жоқ, ұрлық ұрыс араздық күнде дайын, өтірікпен өткізіп күн мен айын, демейді жамандықтан жалығайын, анау шыным, мынауым сырым ғой деп, сонша жақсы біледі алдау жайын. Байдыңда ойлағаны ел алайын, білмейді қошағып жүр өз бақайын. Көз аспанда көңілі мақтанда боп, тауысқанын сезбейді ішкі майын. Демейді ғылым білім жанданайын, масқұты мақтан іздеп қанданайын. Қашықтырып айтсаңда қалыбында, ойда жоқ жігерленіп қанданайын.
Мінеке естігіңіз елім жайын, кейіннен кейін кетті басқан сайын. Қайран елім қазағым қайран жұртым, көп айтып о дариған екілайын. Біз челленджімізді жалғастыру үшін кезекті емдеусі 101-ші топқа жолдаймыз! Сәлеметсіз бе, құрметті білімгерлер. Рахмет 109 мергерсі тобының білім алушылары. Біз 101-ші емдеусі тобының студенттері сіздердің челленджеріңізді қабыл алдық. Және де біз бүгін Алаш қозғалысының мұрасы атты челленджі Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерін оқимыз. Мағжан Бекенұлы Жұмабай 25 маусым 1893 жылы дүниеге келіп, Солтүстік Қазақстан облысы қазіргі Мағжан Жұмабаев ауданында Сасықкөл жағасында дүниеге келген. 19 наурыз 1938 жылы Алматы қаласында дүниеден озды. Ол Алаш қозғалысының қоғам қайраткері, ақын және де қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы. Мағжан Жұмабаев, мен жастарға сенемін. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты. Қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Сөздерінде от ойнар, көздерінде жауын бар. Жанынан қымбат оларғар, мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанатым толған. Көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер. Қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Мағжан Жұмабаев, қазақ тілі. Күш кемеді, айбынды толқылады, кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Елекке ұмтылған ұшқыр жаны кісенде, қан суынған жек солғын соғады. Қыран құстай, қос қанаты қырқылды. Күнде күшті күркіреген елтінді. Асқар Алтай, алтынана есте жоқ, батырхандар асқан жандар ұмытылды. Ерлік елдік, бірлік қайрат бағардың. Жауыз тағдыр, жойды бәрі не бардың. Алтын күннен бағасыз бір белгі боп, нұрлы жұлдыз, бабам тілі сен қалдың. Жарық көрмей, жатсаңды ұзақ кең тілім. Таза терең, өткір күшті кең тілім. Тарап кеткен балаларыңды бауырыңа, ақ қолыңмен тарталарсың сен тілім. Біз колледжілік челленджімізді жалғастыру үшін кезекті емдеусі 102 тобына жолдаймыз! Құрметті Талға жоғарғы медициналық колледжінің білім алушылары, біз емдеусі 102 топ білім алушылары емдеусі 101 тобына өз алғысымызды айта отырып челленджін қабыл алдық. Біз биыл Оралхан Бөкейдің туылуына 80 жыл болғанына орай ақын шығармашылығынан өлеңдер оқимыз. Және де ақынның өмір баянынан қысқаша мәлімет. Оралхан Бөкей 1943 жылы 28 қыркүйекте Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай ауданы Шыңғыстай ауылында дүниеге келген. Және де 1993 жылы 17 мамырда дүниеден өткен. Оралхан Бөкей жазушы, драматург, кейінгер журналист, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты. Оралхан Бөкей алғашқы нөсіп бір құйын шауып өтті желпілдетіп, түрлігін күйіз егін желпілдетіп, аспан аунап тоғыш күн күркіреді нөсебін паралығы секілденіп, ол тәбігер әрлі-берлі жосып жатты, сонау құр жаға тіріп, жағыз төсін жатты, япырау әдеті әлі қалмаған ба, қартажым үй айналып жөміш қақты, дарқан далан бір сәтке тына қалды, жел ойнады жұмалап бір аталды, кең төсіден от бешек бір осқанда, бір құсарқ етті қара аспан жылап алды. Оралхан Бөкей, Алтай тауым, жерімнің аруысың Алтай тауым, бауырыңда сыңсып өскен бақша бауым, басыңда аппақ болып қар жатса да қараймын, қызықтаймын, құмартамын. Таулардың атасысың шығысымда, менде ел көп риза ырысыңа. Білім ап бауырыңда жүрміз шалқып, ай күнім анашымсың тынысымда. Біз челленджімізді жалғастыру үшін келесі кезекті мергер 123 тобына жолдаймыз. Емдеусі 102-ші топ білім алушылары. Біз мергерсі 123-ші топ білімгерлері. Жолдаған челленджін қабыл алдық. Біз Алаш арыстарының белді өкілдерінің бірі Міржақып Дулатовтың өлеңдерін оқимыз. Оян қазақ деп халықты білімге шақырған Міржақып Дулатовтың қысқаша өмір баянына тоқталсақ. Міржақып Дулатұлы 1885 жылы 25 қарашада Сарықопа уезі Торғай облысында дүниеге келген. 1935 жылы 5 қазанда дүниеден өткен. Қазақтың аса көрнекті ағартушысы. Қоғам қайраткері, ақын жазушысы. Міржақып Дулатұлы сағыну. Айтшыныңды көңілім қайда барасын. Қаңғырудан қандай пайда табасын. Тоқталатын келген жоқ па мезгілің дамыл таппай күн өтіне шабасын. Ойнақтайсың, от басасын, тұрмайсын. Бір басымның текке аласын, мазасын. Білмеймісің, табалайда дұшманың алаңғасы алып жүр деп жазасын. Басылайын деп күлкі болма көңілім. Жүрегімнің шанши берме жарасын. Еді көңілім сонда маған ұнайып, сағынамын сарыарқаныңды аласын. Ең болмаса емін еркін кезейін, есіл нұра елді жаяқ саласын. Бой көтеріп жүріп сайран етейін, Орал Алтай Тянь-Шань тауы арасын.
қандай күйде жатыр екен көрейін, ер қазаққа еркін өскен баласын. Баяғыда еркіншілік бар мекен, өз сөзімен еркегілік қарасын. Мұжақып дұлатылы, шешенің балаларын сүйу. Кім сендерді балалар сүйетіғін? Қуанышына қуанып, қайғыңа күйетіғін. Түне құсын төрт бөліп, көрпі қақпай, шешен байымыздан мұсын жүретіғін. Кім сендерді балалар тербететін, еркек етіп ойнатып сергітетін. Жалқау болсаң, балалар жаман болсаң, қамқор ана көз жасын көлдететін. Кім сендерді сағына шеке кетсе, ғылым іздеп, тез қайтпай, көпке кетсе. Ұмытпа, ең кемінде жұлдыз сайын, хат жазып тұр төбесі көпке жетсін. Кім сағынап сендерді келгенше, құлындарын көзімен көргенше, сендер қайтып келгенде адам болып, еш арманым болмас деп өлгенше. Осымен челлендж аяқталды. Назарларыңызға рахмет.